Фильм басында Бэр есімді жігіттің өзінің көптен бергі ғашығы Никкиге ішкі сезімін ақтарып, махаббатын білдіріп жатқанын көреміз. Алайда, дәл осы сәтте оның досы Иен сөзге араласып, Бэрдің іс жүзінде Никкиге емес, дәмханадағы даяшы қызға сезімін білдіру үшін дайындалып жатқаны белгілі болады. Даяшы қыз Бэрдің бұл әрекетін сүйкімді деп санаса да, Иен бұл көріністі өте ыңғайсыз әрі ұят деп есептейді. Ол Бэрге Никкимен ашық қырындауды және оған бұрынғы ессіз Никки деген лақап атын еске салуды ұсынады. Бірақ Бэр бұл есімді Никкидің жек көретінін. Кейінірек Бэр үйіне оралғанда сұмдық жағдайға тап болады. Оның Сэнди есімді мысығы үстел үстінде ашық қалған дәрілерді жұтып қойып, өліп қалған екен. Қатты қайғырған Бэр мысығының денесін үнсіз жинап, қоқысқа тастайды да өксіп жылап жібереді. Сол түні Бэр әлеуметтік желіде Никкидің парақшасын қарап отырғанда, кенеттен Никкидің өзі қоңырау шалады. Ол Бэрді достарымен бірге зияткерлік ойын кешіне шақырады. Бэр басында түрлі сылтау айтып бас тартқысы келгенімен ақыры келіседі. Телефонда Никки жұмыстан шығу туралы арыз жазғанын айтады. Музыкалық дүкенде бірге жұмыс істейтін қыздың кететінін естіген Бэр сезімін дәл бүгін түнде білдіру керек екенін түсінеді. Алайда олардың әңгімесін Никкидің кристалл алқасын байқаусызда кәрізге түсіріп алуы бөліп жібереді. Никки қатты ренжиді. Көп ұзамай Бэр Никкиге жаңа алқа сатып алу үшін құпиялы, экзотикалық заттар сататын дүкенге келеді. Дүкен аралап жүріп, оның назары бір тілекті орындайтын тал деп аталатын жұмбақ затқа ауады. Бұл қақ бөлінгенде бір ғана тілекті орындайтын ерекше бұтақ еді. Бэр бұған қатты қызығып сатып алуды жөн көреді. Дүкен иесі оған кейін зардабына шағымданып қайтып келмеуін ескертеді. Кейінірек Бэр достары Иен, Никки және Сарамен барда кездеседі. Кеш бойы Бэр Никкиге сезімін білдірудің сәтін іздейді, бірақ батылы жетпейді. Бір уақытта ол Сарамен оңаша қалып, мысығы Сэндидің өлімі туралы айтып береді, ал Сара оны жұбатады. Кеш соңында достар көңіл көтеруді басқа жерде жалғастырмақ болады, бірақ Никки үйіне қайтқысы келетінін айтады. Бэр оны үйіне жеткізіп тастауды ұсынады. Жолда олар Никкидің болашағы туралы сөйлеседі. Қыз болашақта табысты жазушы болуды армандайтындықтан жұмыстан шыққанын түсіндіреді. Никкидің үйі Каннор алдына келгенде, ол Сараның Бэрге қызығушылық танытып, ол туралы сұрастырғанын айтады. Бірақ Бэр Сараны тек дос ретінде көретінін жеткізеді. Қоштасар алдында Бэр байқаусызда оны ессіз Никки деп атап жібереді. Қыз қатты ренжіп, олай атамауын сұрайды. Бэр дереу кешірім өтінеді. Осы сәтте Никки Бэрден тікелей, мені ұнатасың ба? Егер ұнатсаң, қазір айтатын ең қолайлы уақыт деп сұрайды. Алайда қорқақ Бэр шошып кетіп, олардың тек жақсы дос екенін айтады. Никки ренжіп үйіне кіріп кетеді. Өзіне қатты ашуланған Бэр көлігінде отырып, әлгі сиқырлы бұтақты шығарады да, Никки мені осы дүниедегі бәрінен де артық жақсы көрсе екен деп тілеп, бұтақты қақ бөледі. Дәл сол сәтте түсініксіз жағдай орын алады. Үйіне кіріп кеткен Никки сыртқа қайта шығып, өзін өте оғаш ұстай бастайды. Ол Бэрдің мысығының өліміне қайғырып көңіл айтады, және оны күтпеген жерден үйіне шақырады. Түк түсінбеген Бэр бас тартқанда, Никки оның көлігіне отырып алып, әкесінің қатерлі ісікке шалдығып, өлім аузында жатқанын айтып, егіліп жылайды. Жалғыз қалғысы келмейтінін айтқан соң, Бэр оны өз үйіне алып келеді. Үйде Никки бағанағы оғаш қылығы үшін кешірім сұрап, Бэрмен бір төсекте жатуын өтінеді. Мазасызданған Бэр келіседі. Бірақ кенеттен Никки киімін шешіп, Бэрді құмарлықпен сүйе бастайды. Бэр де оған жауап қайтарады, бірақ Никки кенеттен шошып, артқа шегінеді де, мұны үрей ұстамасы деп түсіндіреді. Артынша тағы да себепсіз жылап жібереді, ал шарасыз Бэр оны барынша жұбатуға тырысады. Түн ортасында Бэр интернеттен бұл сиқырлы бұтақ туралы ақпарат іздейді, бірақ пікірлер әртүрлі болып шығады. Бөлмесіне қайтып келгенде, Никкидің оған қарап телміріп отырғанын көреді. Қыз Бэрмен бірге тұрғысы келетінін айтады. Бэр екіұдай күйде болса да ақыры келісіп екеуі ұйықтап қалады. Келесі күні таңертең Бэр асүйден Никкидің өлген мысыққа арнап қорқынышты құрбандық үстелін жасап қойғанын көріп шошып кетеді. Кейінірек олар бірге жұмыс істейтін музыкалық дүкенге келеді. Иен екеуін бірге көріп қуанып, Бэрден түнде не болғанын сұрайды. Бэр Никкидің әкесі қатерлі ісік екенін және қыздың жүйкесі жұқарғанын айтады. Бірақ Иен таңғалып, Никкидің әкесі мүлдем басқа аймақта тұратынын және қыздың онымен ешқандай шаруасы жоқ екенін айтады. Бэр түнде болған оқиғаларды егжей-тегжейлі айтып бергенде, Иен Никкиді есірткі қолданған болуы мүмкін деп болжайды.
Жұмыс барысында Никкидің Берден көзін алмай, үрейлі қарап тұрғаны байқалады. Жұмыс соңында Никки қайтадан қалыпты күйіне түсіп, Иенмен бірге кетіп қалады. Кейінірек Иен Берге қоңырау шалып, Никкидің бойынан ешқандай оғаштық байқамағанын айтады. Бірақ олардың әңгімесін Бердің есігін біреудің қағуы бөледі. Есікті ашқанда алдында Никки тұр еді. Ол өткен түнгі қылығы үшін кешірім сұрап, есірткі затын қолданғанын мойындайды. Сонымен қатар Берді бұрыннан бері жақсы көретінін, бірақ сезімін қалай білдіруді білмегенін айтады. Никки Берден өзін ұнататынын сұрағанда, қуанған Бер иә деп жауап береді. Келесі күндері олар ресми түрде кездесе бастайды, және Бер өзін әлемдегі ең бақытты адамдай сезінеді. Бір күні кешкі ас үстінде Берге Иеннен қоңырау түседі. Бер басында жауап бермейді, бірақ екінші рет соққанда оңаша жерге шығып телефонды көтереді. Иен шоштарлық ақпарат айтады, ол Никкидің әкесін тексергенін және оның денсаулығы өте жақсы екенін жеткізеді. Сонымен қатар ойын кешінде Никки мен Сара Бер туралы сөйлескенін, сол кезде Никки Берді тек інісіндей көретінін айтқанын мәлімдейді. Иен Никкидің жүйкесі ауыратынын және оның арам ойы бар екенін айтып ескертеді, бірақ есеңгіреп қалған Бер телефонды қоя салады. Бер үстелге оралғанда Никки оған анасынан қалған қымбат тасты сыйға тартып, оны қатты жақсы көретінін, онсыз өмір сүре алмайтынын айтады. Бер одан әкесінің ауруы туралы сұрағанда, Никкидің көңіл күйі кілт өзгеріп, мейрамханада айқай шығарып, жанжал бастайды. Түнгі сағат 3-те Бер оянғанда, Никкидің төсекте жоқ екенін байқады. Қыз бөлменің бір бұрышында оның ұйықтап жатқанына үрейлі түрде телміріп, Бердің оны өзі сияқты қатты жақсы көрмейтінін айтып, жылап тұрады. Бер оны жұбатып төсекке шақырғанымен Никки кенеттен айқайлап, гүл құмырасын алып, ессіз әрекеттер жасайды. Содан кейін ештеңе болмағандай төсекке келіп жатады. Келесі таңда Бер шошып оянады. Никки оның шашының бір бөлігін қиып алған екен. Бер мұны қайталамауын сұрайды. Қыз кешірім сұрап, оған түскі ас қорабын береді. Бер жұмысқа кетпекші болғанда, үйдің есігі сыртынан қалың таспамен желімделіп тасталғанын көреді. Әрең дегенде есікті ашып шыққан Бердің артынан Никки қорқынышты жымиып, өз-өзіне кіші дәрет жіберіп қояды. Жұмыста түскі үзіліс кезінде Бер Никки дайындаған тамақты ашқанда, ішінен өзінің ұйықтап жатқанда жасырын түсірілген суреттерін табады. Ол сэндвичті жей бастағанда Сара келіп, оның Никкимен кенеттен кездесіп кеткені өте оғаш екенін айтады. Сол сәтте Сараның әкесі келіп, оған өнер мектебінен келген хатты береді. Сара тағы да оқуға түсе алмағанын, бірақ соңғы бір мектептен жауап күтіп жүргенін айтады. Әңгіме барысында Сара Бердің тамақ қорабындағы Никки жазған жазбаны оқып береді. Сэндвичтің дәмі қалай екен, мысық. Бердің түсі бұзылып, сэндвичтің ішін қарағанда мысықтың жүнін көреді, дереу құсып жібереді. Жұмыстан қайтып бара жатқанда Иен де Никкидің әрекеттеріне күмән келтіреді, бірақ Бер жақсы деп сендіруге тырысады. Иен Никкидің қиын кезеңді бастан өткеріп жатқанын, алайда Бер оның бұл күйін пайдаланып жүргенін айтқанда, Бер ашуланып, керісінше Иеннің өзіне ұнамай жүргенін айтады. Иен оны тек жігіттермен бірге отырысқа шақырады. Бер үйіне келгенде, көлігінде әлгі сиқырлы бұтақтың қорабы мен онда жазылған анықтама телефонын көреді. Ол дереу сол нөмірге қоңырау шалып, тілекті өзгертуге немесе жоюға болатынын сұрайды. Телефондағы ер адам бұлай істеу мүмкін емес екенін, тілек тек Бердің өзі өлгенде ғана тоқтайтынын айтады. Ізінше оператор онымен сөйлескін келеме деп сұрайды. Телефоннан Никкидің жанұшыра айқайлаған дауысы естіледі. Шошып кеткен Бер тұтқаны қоя салады. Үйге кіргенде Бер Никкидің таңертеңгі орнында үсті басы кір-қоқыс күйде отырғанын көреді. Никки жуынатын бөлмеге кіргенде Бер одан мысықты пісірген-пісірмегенін сұрайды, бірақ қыз жауап бермейді. Бер Иеннің үйіне баратынын айтқанда, Никки де бірге баратынын мәлімдейді. Бер мұның тек жігіттерге арналған кеш екенін айтқанымен, Никки Сараның да бара жатқаны туралы хабарлама жібергенін көрсетіп, Берді өзімен бірге алып кетуге. Иеннің үйіндегі кеш қызып жатады. Жұрт ағаш бөлшектерді құрау ойынын ойнайды. Ойын барысында Никки өзін жынды сияқты ұстап қатты күледі. Ол аға қарындас туралы қорқынышты оқиғаны айтып, жұрттың зәресін алады. Келесі кезеңде Бердің тартқан таяқшасында сол жағындағы адамды сүй деген тапсырма шығады. Оның сол жағында Сара отырған еді.
Мұны көрген Никки ашуланып Сараның орындығын жұлып әкетіп, өзі Бердің қасына отырады да өзін сүюді талап етеді. Бірнеше секундтан кейін Никкидің ұстамасы ұстап, бұл мен емес деп айқайлап, қолындағы шөлмекті сындырып, өз бетін аяусыз осып, жарақаттай бастайды. Жұрт шошып, иен Берден оны ауруханаға апаруды сұрайды, бірақ Бер үрейден қозғала алмай қатып қалады. Ақыры оны ауруханаға жеткізгенімен, Никки емделуден бас тартып, ессіздігін жалғастырады. Шарасыз Бер оны үйге қайта алып келеді. Үйде Бер оған айқайлап, жұрттың үрейін ұшырғанын айтады. Никки Сараның Берді ұнататын үшін осылай істегенін айтып кешірім сұрады. Бер одан қалыпты күйге түсуін өтініп, шынайы Никкидің өзін ұнататын ұнатпайтынын сұрайды. Қыз, иә, мен сенің ессіз Никкиімін деп жауап береді. Бер оның бұрынғы қалыпты қыз болғанын қалап, жылайды, бірақ Никки бұдан бұлай бұрынғыдай бола алмағанын айтып айқайлайды. Бер оған бүгін түнде бөлек бөлмеде ұйықтауын айтады, бірақ Никки егер бірге жатпаса, өзін өзі өлтіретінін айтып бопсалайды. Таңға жуық Берге Сарадан хабарлама келеді. Сара оған маңызды нәрселер айту керек екенін жеткізіп, саябақта кездесуге шақырады. Бер бөлмеден жасырын шығып бара жатқанда, кенеттен Никкидің нағыз өз дауысы естіледі. Ол оның ессіз болмысы оянбай тұрып, өзін өлтіруін сұрап жалынады. Бер бұл нағыз Никки екенін түсініп, одан өзімен бірге болудың несі жаман екенін сұрайды. Сонда Никки жылап тұрып, себебі ешқашан онымен бірге болғысы келмегенін айтып шындықты жайып салады. Көп ұзамай Бер саябақта Сараның көлігіне отырады. Сара Никкидің әрекеттері туралы сұрайды. Бер оның әкесі өлім аузында жатқанын айтқанда, Сара мұның өтірік екенін, Никкидің әкесімен ешқашан араласпағанын айтып, Никкидің Берді пайдаланып жүргенін мәлімдейді. Содан кейін Сара өнер мектебінен келген соңғы хатты бірге ашуды ұсынады. Бірақ хатты ашпас бұрын, Сара тағы бір сұмдықтың бетін ашады. Иен мен Никки 2 жыл бойы жасырын кездесіп бірге болып жүрген екен. Олардың қарым-қатынасы маңызды болмаған, бірақ Иеннің айтуынша, Никки Бермен тек Иеннен өш алу үшін ғана кездесіп жүрген көрінеді. Сара кештегі сүйісу сәтін айта бастағанда, кенеттен оның артынан Никки шыға келіп, Сараның тамағын осып жібереді. Сорлы Сара Бердің көз алдында жан тапсырады. Есі ауысқан Никки Берге мұның бәріне өзі кінәлі екенін, бірақ бәрін түзете алатындарын айтып, Сараның денесін басқа көлікке салуға көмектесуін талап етеді. Көлікте отырып Бер Сараның хатын ашады. Оның өнер мектебіне қабылданғанын көріп, кінәлік сезімінен жанұшыра айқайлайды. Бер баяғы сиқырлы заттар сататын дүкенге жүгіріп барып, тағы бір бұтақты іздейді. Дүкеншіге тілектің теріс нәтиже бергенін, Никкидің оған ессіз ғашық болып адам өлтіргенін айтады. Бер дүкеншіден өзі үшін тағы бір тілек тілеуін сұрайды, бірақ ол өз тілегін баяғыда қолданып қойғанын айтады. Бер сиқырлы бұтақты тартып алып, сындырмақ болады, бірақ тілек орындалып қойғандықтан бұтақ сынбайды. Амалсыз қалған Бер Иеннің үйіне барып, бәрін жайып салады. Сиқырлы бұтақ туралы айтып, Иеннен Бер ешқашан тілек тілемеген болсын деп тілеуін өтініп жалынады, сонда бәрі артқа қайтарылатын еді. Бірақ Иен бұған сенбей, қалжыңдап өзіне $1 миллиард берілуін тілеп бұтақты сындырып жібереді. Дәл сол сәтте үйге аспаннан ақша жауа бастайды. Иен таңғалып қатып қалады, аталмыш жалғыз мүмкіндікті құртқан үшін Бер досына ашуланады. Бер үйіне басқа бір сиқырлы бұтақты алып келеді, ол мұны Никкидің өзіне сындыртпақшы еді. Алайда үйде оны жан түршігерлік көрініс күтіп тұр еді. Бөлмеде Сараның жансыз денесі орындыққа таңылып, айналасына. Көп ұзамай Сараның киімін киіп алған Никки қолтығына мылтық қысып шығады да, неге өзін сүймейтінін айтып айқайлайды. Дәл осы сәтте үйге $1 миллиард алғанына қуанған Иен кіріп келеді. Бірақ оның келгеніне ашуланған Никки оны дәл жүректен атып өлтіріп тастайды. Содан кейін ол Берді мылтықпен қорқытып, өзін сүйетінін айтуын талап етеді. Ол үсті басын тазалау үшін жуынатын бөлмеге кіріп, есікті ішінен құлыптап алады. Есікті аша алмаған Никки оны ұрып, жылай бастайды. Жуынатын бөлмеде Бер Никкиден жасырын тартып алған тапаншаны өзіне кезеп, өз-өзін атып тастағысы келеді, бірақ батылы жетпейді. Ол сөрені ашқанда баяғы мысығын өлтірген дәрілерді көреді, солардың бәрін жұтып қояды. Бірнеше секундтан кейін істеген ісіне өкініп, дәріні құсып тастауға тырысады, бірақ дәл осы сәтте артқы фонда сиқырлы бұтақтың сыңғырлаған дауысы естіледі. Ол кенеттен тоқтап қалады. Бер жуынатын бөлмеден шыққанда, Никкидің оған қарап жылы жымиып тұрғанын көреді.
Бер де оған сондай сезіммен қарайды. Олар бір-біріне жақындап құмарлықпен сүйіседі. Бұл сәтте Никидің де әлгі бұтақты тауып алып, Бер де өзіне өзі сияқты ессіз ғашық болсын деп тілегені белгілі болады. Бірақ көп ұзамай Бер дәрінің әсерінен Никидің құшағында талып жығылып көз жұмады. Ники өксіп жылап қолына мылтықты алып өзін де атпақшы болады. Дәл осы сәтте оның бойындағы сиқыр бұзылып, ол нағыз өз қалпына келеді. Себебі Бер қайтыс болғандықтан сиқырдың күші жойылған еді.